Тұрғындардың талап тілегі орындалды. 21 ақпанда Алматы қаласы әкімімен болған кездесуде тұрғындар Қазақфильм ықшамауданынан Алматы аренаға дейінгі аралықта қатынайтын қоғамдық көліктің жоқтығын айтып шағымданған еді. Үш апта ішінде олқылықтың орнын толтырған тасымалдаушылар бүгін нөмір 19-шы бағыттағы автобусты жолға шығарды. Жаңа бағыт Жароков, Розыбакиев, Рысқұлов сияқты магистральды көшелерді және Қазақфильм Алғабас елді мекендерін қамтиды. Жаңа көліктерді арнайы көрген қала әкімі Бауыржан Байбек тасымалдау сапасы жақсармайынша жол жүру құны көтерілмейтінін тағы бір мәрте қадап айтты. Біз тасымалдау жүйесін дамыту үшін 15 миллиард теңге бөліп отырмыз. Оңай жүйесін заңдастырып, содан жиналған түсімді осы саланың өзіне жұмсаудамыз. Реформаның арқасында қазір қаламызда тасымалдау жүйесі 56%-ға жақсарды. Бұл жұмыстарды тұрғындардың көңілі толатын деңгейге жеткенше жалғастыру керек. Жаңа автобус күніне 7000 жолаушы тасымалдайды деп болжанып отыр. Интервалын 5-7 минуттан асырмас үшін бірден 20 автобус қолданысқа берілді. Тапсырмасы бойынша біз мына жаңа 19-шы маршрутты қазір ұйымдастырып отырмыз. Бұл маршруттың біріншіден осы Қазақфильм Алмагүл микрорайондарын сол Алматы арена мұз айдынымен байланыстыра отырып, оны тағы да бір шешіп отқан мәселесі мына Жароков көшесінде трамвайларды алғалы бері Жароков көшесінің басынан аяғына дейін жүретін қоғамдық көлік болмаған болатын. Осында 19-шы маршрут осы Жароков көшесінің басынан аяғына дейін сол Төле би көшесіне жүріп өтетін болады. Өткен жылдан бері Алматыда 500 жаңа автобус қолданысқа берілді, және 18 бағытта қатынайтын автобустар жаңартылды. Соның арқасында қоғамдық көлікпен жүретіндер саны 65%-ға көбейген, ал жүру жылдамдығы 3 есеге дейін артқан. Жыл соңына дейін қаладағы қоғамдық көліктердің 80% жаңармақ. Сонымен қатар осы жылы мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған көтеру құралы бар 10 автобус жолға шығады. Осылайша 2018 жылы Алматының автобус паркі тағы да 30%-ға жаңарады. Бұдан өзге қалада метро желісі және оның екі бекеті салынуда. Жыл аяғына дейін қазақстандық неміс компаниясы 3-ші кезеңдегі электроавтобустар шығаратын зауыттың құрылысын бастайды. Айта кетейік, жолаушы тасымалдайтын Каскелинский автопарк, Тегіс Транс және Әділет авто жауапкершілігі шектеулі серіктестері әзірге тасымалдау реформасына қолдау білдіре қоймады. Яғни автобустарды жаңарту әлі жоспарларында жоқ.